Ал Қазақстан мен Ресей кәсіпкерлері оңтүстік Қазақстан облысында жылыжай құрылысын жүргізетін болды. Жоба құны 150 миллион долларға бағалануда. Аталмыш қаражаттың 100 миллионын Ресей тарапы құймақшы. Бұдан бөлек қос тараптың бизнесмендері экскаватор секілді трактор түрлерін де бірге құрастырмақшы. Бұның бәрі Мәскеуде өтіп жатқан Қазақстан-Ресей инвестициялық диалогы, ынтымақтастықтың жаңа мүмкіндіктері атты іскерлік конференция барысында белгілі болды. Аталмыш шараға Еуразиялық экономикалық комиссияның Казнекс Инвест ұлттық агенттігінің және Ресей сауда өнеркәсіп палатасының өкілдері мен Қазақстан және Ресей кәсіпкерлері қатысты. Жылыжай жобасы бойынша келісімге келдік. Бұл жоба оңтүстік Қазақстан облысындағы жабық топырақ саласын дамытуға арналған. Жылыжай шаруашылығының 90% оңтүстік Қазақстан облысында. Сондықтан да әлемдегі технологиялық жобалар, барлық инновациялар, жаңашылықтар біздің жобамызда болуы қажет. Ол оны әсерлі әрі бәсекеге қабілетті ете алады. Посетил большое количество организаций, предприятий. Мен Астанадан бастап Қазақстанның барлық аймақтарындағы мекемелер мен кәсіпорындарын аралап көрдім. Инвестициялық заңнамамен танысып, Қазақстан Республикасында істеліп жатқан жұмыстар көңілге қуаныш ұялатады. Интеграциялық ынтымақтастық төңірегінде жасалып жатқан істер өте көп, әсіресе шағын және орта бизнес деңгейінде.